Ассаламу алейкум. Жеті күн тілшілері және мен Дархан Абдуахи таптаның айшықты оқиғаларын ақыл тарасына саламыз. Алдағы 60 минуттың ішінде талқыланатын тақырыптардың бірлегі мынандай. Түрк әлемінің келешегі 2040. Бұл қандай құжат? Ресей нөмірін таққан көліктерге мемлекеттен жеңілдік бола ма? Аты бар алзаты қандай? Тауар биржаларының пайдасы бар ма? Түбі бір түркі жұртының ақылдасу алаңына айналған түркі тілдес мемлекеттердің ынтымақтастық кеңесі енді түркі мемлекеттері ұйымы деп аталатын болды. Ал Түркіменстанға байқаушы мәртебесі берілді. Бұдан бөлек түркі әлемінің келешегі 2040 бағдарламасы бекітілді. Стамбулдағы жиынның негізгі қорытындысы осы. Бұл жолы болған 8-ші саммит. 7-ші саммит 2019 жылдың қазанында Бакуде өтті. Пандемия басталмай тұрып, Әзербайжан жерінде ұйымдастырылған алқалы басқосуда елбасы Нұрсұлтан Назарбаев екі маңызды бастама көтерген. Бірі түркі келешегі 2040 бағдарламасы, екіншісі түркі кеңесінің атауын өзгерту, сондай-ақ түркі тілдес мемлекеттер ынтымақтастығы кеңесін ұйым деңгейіне дейін көтеру. Қос мәселеге қатысты тараптар биыл наурыздағы басқосуда уағдаласып шешімге келген. Енді міне сол шешімдер Стамбулда бекітілді. Жақындағы геосаяси жағдай жайсыз болып, аймақтағы ахуал алаңдатып отырған шақта тығыз ынтымақ керек. Сөзден көрі іске бейім түркі жұрты бұл жолы да біраз мәселелер бойынша пікірлесті, уағдаласты. Стамбулдан Қорған Қонысбайұлы әңгімелейді. Стамбул. Бұл шаһарды мешіттер қаласы десе артық айтқандық емес. Түркияда 90 мыңға жуық мешіт болса, соның 3,5 мыңдайы осында орналасқан. 15 миллионнан аса тұрғыны бар Стамбул тек тарихи, рухани шаһар емес, ең ірі транзиттік әрі экономикалық орталық. Жұмада түркі дүниесінің назары Стамбулға ауды. Көне шаһарға қазақ, түрік, әзербайжан, қырғыз, өзбек, түркмен және мажар басшылар жиналды. Тараптар саммиттің алдында Стамбулда түркі кеңесі хатшылығының жаңа кеңсесін ашты. Атап өтейік, бұл қалада кеңестің штаб пәтері орналасқан. Осыдан соң тамырлас елдердің басшылары Стамбулдың оңтүстік шығысындағы демократия және бостандық аралына бет алды. Саммит осы мекенде өтті. Алқалы жиынға кеңестің құрметті төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев бейне үндеу жолдады. Елбасы ендігі жерде түркі кеңесі ұйым деп аталатын жеткізді. Екі жыл бұрын менің Бакудағы көтерген екі ұсынысымды қолдағандарыңыз үшін мемлекет басшыларына алғыс айтқым келіп отыр. Біріншіден, түркі әлемінің келешегі 2040 стратегиялық құжаты әзірленді және қабылданады. Бұл концептуалдық бағдарлама ұйымның ұзақ мерзімді перспективаға арналған мақсаттарын белгілеп көрсетеді. Екіншіден, бүгіннен бастап біздің бірлестік түркі мемлекеттерінің ұйымы деп аталады. Бұл қадам елдеріміз арасындағы ықпалдастықты ілгерілету үшін жаңа деңгейге көтеріп ұйымның мәртебелі миссиясын жүзеге асыруға тың серпін береді деп сенеміз. Осылайша Стамбулда қабылданатын шешімдер бауырлас мемлекеттердің көп қырлы ынтымақтастығын жандандыруға елеулі ықпал етуге тиіс. Атап өтейік, түркі кеңесі 2009 жылы елбасының ұсынысымен құрылған халықаралық ірі құрылымға Қазақстан, Түркия, Әзербайжан, Қырғызстан, Өзбекстан толыққанды мүше, ал Мажарстан бақылаушы мемлекет. Бақылаушы ел болып, бауырлардың бірлестігіне жұма күні Түркіменстан қосылды. Елбасы өз сөзінде түркі ұйымы ешкімге қарсы бағытталмағанын айтты. Біз осы жаңа ұйымның барлық мемлекеттермен және халықаралық ұйымдармен ынтымақтастыққа дайын екенін паш етіп отырмыз. Оның ешкімге қарсы бағытталмағанын атап өткен жөн. Бұл жаңа блог емес. Қызметі Біріккен Ұлттар Ұйымы жарғысының негізгі мақсаттары мен принциптеріне сай келетін прогрессивті бірлестік.
Түбі бір түркілер бір-біріне тонның ішкі бауындай жақын. Бұйылдың өзінде елдердің басшылары екрет бас қосып, жоғары деңгейде саммит өткізді. Бұл мызғымас бауырластықтың айқын көрінісі болса керек. Ендігі жерде де қарым-қатынас жандана түседі. Болашақта қатарымызға байқаушы және серіктес ретінде қосылатын елдер түркі әлемін дамытуға тың серпін берері сөзсіз. Біздің ұйым жаһандық тұрғыдан өзінің лайықты орнын табатынына кәміл сенемін. Менің пікірім бойынша ұйымымыз ең алдымен экономикалық, гуманитарлық және экологиялық ынтымақтастыққа баса мән бергені жөн. Әріптестерім бұл тұжырыммен келіседі деп ойлаймын. Қасым Жомарт Тоқаевтың ұсынысын Режеп Тайып Ердоған да қуаттай түсті. Түрік президенті ағайынды елдер арасындағы сауда-саттықты жандандыру керек деді. Алыс берісте кеденде кедергілер жойылып, түркі елдері еркін сауда жасауға тиіс. Түрк дүниесі бізге экономикалық және сауда ынтымақтастығын нығайту керек. Қазір түркі елдерінің жалпы сауда көлемі 21 миллиард доллар шамасында. Бұл бүкіл әлемдік сауда көлемінің 3%. Межені 10%-ке жеткізу қажет. Мен сауда жолдарын жеңілдету стратегиясына қол қоюға ерекше мән берем. Құрлық, әуе, теңіз жолдары арқылы бір-бірімізбен тығыз байланыста болмасақ, қалаған нәтижеге жете алмаймыз. Атап өтейік, 8-ші саммит өткен бұл арал көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері түрік үкіметін 10 жыл басқарған Аднан Мендереспен тікелей байланысты. 1960 жылы елде әскери төңкеріс боп, Аднан Мендерестің өзімен қасындағы серіктері басқыншылардың қолына түсіп, кейін осы аралда жазаға кесіледі. Ал үкімет басшысы боп тұрған кезінде Аднан Мендерес талай қазаққа жақсылық жасаған, жер-жердегі қандастарымыздың Түркияға көшіп келуіне рұқсат еткен, рұқсат етіп қана қоймай, осы мекенге қоныс аударған қазақтарға үй берген, жақсының жақсылығын айт деген саммит барысында Қасым Жомарт Тоқаев та қазақ халқының атынан түріктерге алғыс айтты. Қазақтардың осында орнығуына, кәсіп істеп, тамыр жаюына көп жағдай жасаған бірден бір тұлға болған ақиқат. Мен Қазақстан Республикасының президенті ретінде қазақ халқының атынан Аднан Мендерестің рухына тағзым етіп, құшағы кең барша түрік халқына шынайы алғысымды айтамын. Ауыр жағдай. Қасым Жомарт Тоқаевтың бұл сөзі Режеп Тайып Ердоғанды да толғандырмай қоймады. Түрік басшысы сол бір кезді тебірен еске алып, мемлекет қайраткерлерінің рухына дұға бағыштады. Жұмыр башқаны Сайын Токиеве. Президент Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың сөздері тебірентпей қоймады. Осы аралда 1960 жылдың басында премьер-министр мен сол кездегі сыртқы істер министрі және қаржы министріне өлім жазасы кесілген еді. Көгілдір экраннан бізді көріп отырған ұлтыма мемлекет қайраткерлерінің рухына арнап Фатиха сүресін оқуды сұраймын. Әл-Фатиха. Енді саммитте айтылғандарға тоқталсақ, президент 6 басым бағытты атады. Біріншісі экология. Қасым Жомарт Тоқаев баламалы қуат көздерін дамыту керек деді. Қазір баламалы энергияның үлесі бізде 3%-ті құрайды, ал 2030 жылға қарай мұны 15%-ке жеткізу міндеті тұр. Екінші мәселе. Қазақстанда жасыл сутегінің өнеркәсіптік кластерін құруға мол мүмкіндік бар. Осы орайда елдеріміздің басты ғылыми мекемелерін жұмылдырып, халықаралық консорциум құруды ұсынамын. Бұл құрылым сутегіні өндіретін, оны сақтап, тасымалдайтын жаңа технологияны дамыту үшін қажет. Біздің ел бидай егіп, оны өндіретін ең ірі 10 елдің қатарына кіреді. Жыл сайын сыртқы нарыққа 7 миллион тоннаға дейін бидай шығарамыз. Осы орайда президент тағы бір өзекті мәселеге тоқталды. Трансшекаралық су ресурстарын тиімді пайдалану керек деді. Ұсынысын айтты. Қазақстан Орталық Азиядағы астық экспорттайтын бірден бір мемлекет. Алайда біздің еліміздегі бидай өнімінің азаюына жол бермеу үшін сондай-ақ бүкіл аймақтың азық-түлік қауіпсіздігіне қатер төндірмеу үшін трансшекаралық су ресурстарын тиімді пайдалануымыз керек. Бұл өте маңызды міндет.
түптеп келгенде, осындай шаралар біздің елдеріміздің өсіп өркендеуіне тікелей ықпал етеді. Сондықтан, өздеріңізбен бірлесіп, гидроқұрылымдар салуға дайынбыз. Президент атаған төртінші бағыт – жасыл капитал нарығын дамыту. Бізде бұл жұмыс Астана халықаралық қаржы орталығы мен Қазақстан қор биржасында жүргізіліп жатыр. Қасым Жомарт Тоқаев ағайындарды бұл ұйымдардың тәжірибесі мен құралдарын кеңінен пайдалануға шақырды. Кейін IT компаниялардың ынтымақтастығын күшейте түсу керектігін айтты. Қазақстан цифрландыру жөніндегі ұлттық жобаны қабылдады. Бұл жоба қалаларды басқару ісіне озық технология енгізуді көздейді. Ақылды қала жобалары аясында IT компаниялардың ынтымақтастығын күшейте түсуіміз керек. Бұл біздің елдеріміздің экономикасын өркендетуге септігін тигізері анық. Қазақстан ақылды қала жүйесін құру ісіндегі цифрлық жетістіктерін экспорттауға және тәжірибе бөлісуге дайын. Сөз соңында Қасым Жомарт Тоқаев әріптестерін түркі ұйымының заманауи технопарк орталығын құруға шақырды. Ал келесі жылы IT салада еңбек етіп жүрген түркі жастарының арнайы форумын өткізуді ұсынды. Режеп Тайып Ердоған да түріктердің бұл бағыттағы байланысты нығайтуға мүдделі екенін жеткізді. Біз жасыл технологияларды даму бойынша бірлескен жобаларды бірге қолға алуымыз керек. Сондай-ақ табиғи апаттармен күрестегі ынтымақтастығымызды жандандыру қажет. Сонымен қатар терроризмге қарсы шараларды белсенді түрде жалғастырғанымыз жөн. Қай сала болса да ынтымақтастығымыздың көк жиегін кеңейткен ләзім. Өйткені түрік елдері бірге түссе ұпайымыз түгел. Тағы бір жаңалық, түрік елдеріне ортақ қор құрылатын болды. Бұл фонд ортақ фонд, түркі мемлекеттерінің ортақ фонды. Мынау түрік мемлекеттерінің арасындағы экономикалық іс байланыстарын дамытуға, соны жандандыруға, ынталандыруға арналған фонд. Өйткені біздің мемлекеттеріміз арасындағы көптеген проектілер бар. Біздің компанияларымыз бір-бірімен тығыз жұмыс істеп, осы проекттерді іске асыру керек. Әрине олардың күштері кейде жетіңкіремейді. Сол үшін ынталандыру үшін арнайы фонд бұл осындай ортақ проекттерді, ортақ жобаларды қолдауға арналған бұл фонд деп отырмыз. Түрк тілі темел алынарақ Түркі мемлекеттерінің басшылары бір саяси ортада бас қосты. Елдеріміз үшін аса маңызды шешімдер қабылданды. Түркі кеңесінің атауы өзгерді. Ұйым болды. Бұл елдеріміздің арасында тығыз ынтымақтастық орнатуға ықпал етері сөзсіз. Яғни Стамбулдағы жиынды тарихи саммит деп атауға болады. Дүние өзгеріп жатқанда бізге де бірігіп байланысымызды жандандыру керек. Алдағы уақытта түркілердің ұйымы кеңейе түспек. Себебі қазірдің өзінде 15 шақты ел біздің бірлестікке кіруге ниетті. Алайда өзгелер толыққанды мүше бола алмайды, оларға тек серіктес яки бақылаушы мәртебесі беріледі. Кеңеске биыл Әзірбайжан төраға, ал келесі жылы Түркия жетекшілік етпек. Осы жолы бақылаушы мемлекет ретінде тіркелген Түркменстан келесі жылы Түркі кеңесінің толыққанды мүшесі болады. Бұл дегеніміз бірегей құрылым кеңейіп, түркі дүниесі күшейе түспек. Қорған Қонысбайұлы, Жандос Битабаров, Алмас Омарғалиев, Бақытбек Нұртаев, Президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн. Саммит аясында Қасым Жомарт Тоқаев Мажарстанның премьер-министрі Виктор Орбанмен кездесті. Кездесуде екі мемлекет арасындағы ынтымақтастықты дамыту мәселелері де, пандемия мен климаттың өзгеруі де, Ауғанстандағы ахуалда талқыланды. Виктор Орбан Қазақстан президентін ендігі жылы Мажарстанға сапармен келуге шақырды. Қазақстанда Мажарстанды жақсы білет және оған құрметпен қарайды. Біздің орталық Еуропадағы алғашқы елшілігіміз Будапешт қаласында ашылды. Ынтымақтастығымыздың әлеуеті зор, сондықтан біздің ортақ міндетіміз ведомстволарымыз бен үкіметтерімізді алға ұмтылуға, оның ішінде экономика бағытында ілгерілеуге, сондай-ақ Біріккен Ұлттар ұйымы мен Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы сияқты халықаралық ұйымдар аясында ықпалдастық жасауға ынталандыру деп ойлаймын. Түркі мемлекеттері ұйымына мүше елдер ауруымен алысу басталғалы байланысты одан сайын бекемете түсті. Былтыр сәуірде өткен төтенше саммит соған дәлел. Сауда саттық үзілмесін деп, транзиттік көліктік байланыс тоқтамасын деп, төртеу түгел болса төбедегі келеді деген қағиданы басшылыққа алып президенттер ынтымақты ырыс етудің қамын күйтті.
Сол жолы Қасым Жомарт Тоқаев түрк әлемінің келешегі 2040 бастамасының аясында медицинадағы байланысқа аса мән беру керек екенін айтты. Денсаулық сақтау саласындағы қарым-қатынастан бөлек түрк әлемінің келешегі сыртқы саясат, сауда мен транзит, туризм мен инвестиция, энергетика мен жасыл экономика бағыттарын қамтиды. Мұнда әртүрлі саладағы, яғни сыртқы саяси болмасын, жұмсақ күш саясаты болсын, яғни сауда, интеграция, яғни тасымал, экономикалық бір-бірімен байланыстар, және де мемлекеттердің арасындағы қарым-қатынасты, ықпалдастықты жақсарту, тереңдету, оны одан ары байытуға байланысты көптеген мәселелер осы құжатта қарастырылған. Және бұл құжат 2040 жылға дейінгі түркі мемлекеттерінің ықпалдастығының жаңа деңгейін, яғни көрсететін құжат. Бұл жерде әрине бұл ұзақ мерзімді, және 2040 жылдарға дейін атқарылатын жұмыстардың барлығы қамтылған. Түркі кеңесінің құрылуы ынтымақтың ырысын еселеді. Түрк әлемінің жалпы ішкі өнімі 1 триллион доллар деңсереді. Бұл дегеніміз айтарлықтай экономикалық әлеует. Экономикадан бөлек мәдени-гуманитарлық байланыс бекем. Мәселен, Қазақтың Кіндік қаласында түркі академиясы ашылды. Ғалымдар тізе қосып, жұмыс істеп жатыр. Академияға халықаралық мәртебе берілді. Түркі елдерінің білім саласында ынтымақтастығын арттыру мақсатында мектептердің ашылуы, және де түркі академиясының осы күнге дейін жұмысы нәтижесінде қазіргі таңда ортақ түркі тарихы, түркі әлемінің географиясы, ортақ түрік әдебиеті оқулықтары соңғы кезеңіне келіп, осы оқулықтар дайындалып, біздің елдерге таратылады, және де осы мектептерде, университеттерде пән ретінде енгізіледі. Біздің Қазақстанда түркі халықтарының ортақ тарихы пәні қазір жүргізіліп, үйретіліп жатыр. Және сондықтан да бұл өте маңызды бастамаларының бірі. Стамбул саммитінде Қасым Жомарт Тоқаев айтқан маңызды бастаманың бірі сутегіні өндіріп, оны сақтап, тасымалдайтын жаңа технологияны дамыту мақсатында халықаралық консорциум құру. Жасыл экономика аясында бауырлас мемлекеттер бас қосып, бірлесіп істейтін жұмыс көп. Мәселен, Қазақстан 2060 жылға қарай көміртегінен тазаруды көздеп отыр. Осы уақытқа таман елімізде электр энергиясын тұтыну көрсеткіші 3 есе ұлғаяды. Мұнай өнімдеріне сұраныш жыл өткен сайын артып келе жатқан, бұған қоса транзиттік инфрақұрылымды дамыту керек екенін ескере отырып, алдағы тапшылыққа тап қазірден бастап дайындалу керек. Соған байланысты Самұрық Қазына қоры 2022-2031 жылдарға арналған даму стратегиясын әзірлеген болатын. Стратегия елбасының төрағалығымен қорды басқару жөніндегі кеңестің отырысында мақұлданды. 22-31 жылға дейінгі арналған даму стратегиясын бүгін бекіткелі отырмыз. Жаңа стратегия пандемия мен леспе дағдарыстан туындаған жаңа заманауи шындыққа уақытылы берілген жауап болды деп есептеймін. Әлемдегі күрделі әлеуметтік экономикалық жағдай сондай-ақ тауар нарықтарында жалғасу қордың одан ары дамуына серпінін тигізеді. Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қоры ел экономикасындағы жинақтау және тұрақтандыру сияқты негізгі бағыттарда үлкен рөл атқаратыны белгілі. Бұл жобаларды дамытуға инвестиция салу бойынша белсенді әрекет етуде. Жаңа даму стратегиясындағы мақсаттарды іске асыру қордың негізгі міндеті ретінде қарастырылып отыр. Елбасы халықаралық әріптестікке жеке тоқталды. Бұл Самұрық Қазына межелеген жаңғыртуды жеделдетіп, экономиканы тиімді әртараптандыруға септігін тигізеді. Менің тапсырмам бойынша қор ковидпен күресу және халықты инфекциядан қорғау үшін Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында медициналық орталықтар салуда. Қорды басқару жөніндегі кеңестің өткен отырысында айтылған Самұрық Қазынаның басым жобаларын дер кезінде жүзеге асыруымыз қажет. Жүзеге асырылып жатқан барлық жобалардың халық үшін маңызы орасан зор. Сонымен қатар үлкен отырыста қорды одан әрі дамытудың пайымы мен негізгі басымдықтары таныстырылды. Париж келісіміне қосылып, көміртегінен таза ел болу міндетін орындауға кіріскелі отырған Қазақстан алдағы уақытта жаңартылатын энергияны 5 есеге, экологиялық таза көздерден өндірілетін қуатты 2 есеге арттыруды мұрат тұтады. Діттеге мақсатқа жетсек, көмірден алынатын энергияның үлесі қазіргі 70%-тен 40%-ке дейін төмендейді.
Международные финансовые организации. Халықаралық қаржы ұйымдары көмір өндірістерінің түбегейлі бас тартты. Үкіметтер мен әлемдік деңгейдегі компаниялар көміртегі бейтараптығына байланысты өзінің мақсат міндеттерін айқындап алды. Глазгода болған климаттық конференцияда айтарлықтай маңызды мәлімдемелер жасалды. Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорын басқару жөніндегі кеңестің отырысында Нұрсұлтан Назарбаев 2060 жылға қарай көміртегі бейтараптылығына қол жеткізу мақсаттарын қолдайтынын айтты. Сонымен қатар, жергілікті үлесті арттырып, экономиканы әртараптандыру мәселелеріне тоқталды. Жаһандық пандемия мен теріс салдар қорытуының негізгі көрсеткішін әсер етіп отырғаны жасырын емес. Самұрық-Қазына қорының қызметі қазақстандықтардың өмірін жақсартуға, ел экономикасын нығайтуға бағытталу керек екенін ұмытпауымыз керек. Денсаулық дағдарысы бәсеңдеген сайын, пандемияның ұзақ мерзімдегі әсерін жеңіп, тұрақты, инклюзивті экономикаға өшуді ынталандыруымыз қажет. Бүгінгі айтылған ұсыныстар мен кеңес қабылдаған шешімдер бойынша шаралар қабылдауды тапсырамын. Ендігі жылы Польша Европадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының тізгінін қолына алады. Телефон арқылы әңгіме кезінде Қасым Жомарт Тоқаев әріптесі Анджей Дуданы төрағалық қызметте табыс тілеп құттықтады. Ал сейсенбі күні Қазақстанға Польша сенатының маршалы Томаш Гроцкий ресми сапармен келді. Президент қабылдауы кезінде екі жақты ынтымақтастық мәселелері қауыз алды. Парламенттің бұрынғы спикері ретінде парламентаралық дипломатияны дамытуға баса мән беремін. Елдерімізді бұрыннан бері келе жатқан достық және көптеген бағыттар бойынша ынтымақтастық байланыстыратынын атап өткім келеді. Польшаны Қазақстанның орталық Еуропадағы маңызды әрі сенімді серіктесі деп білеміз. Польшада болып жатқан жағдайды жіті бақылап отырамыз. Сіздің еліңізге және халқыңызға зор құрметпен қараймыз. Қазақстанға сапарымыз екел арасындағы өзара байланысты дамытуға тың серпін береді деп ойлаймын. Тәуелсіздіктің 30 жыл ішінде сіздердің елдеріңіздің даму қарқына таңғалдырмай қоймайыз. Бұл Қазақстанның тұңғыш президентінің көреген саясатының арқасы деп білеміз. Біздің халықтарымыз экономикалық дағдарыстың күрделі кезеңінде дами бастады. Қазақстанды дамыту, Нұрсұлтан қаласын өркендету және еліңізде демократияны қалыптастыру жолындағы жетістіктеріңіз бізге ерекше әсер етті. Апта ішінде президент жоғарғы сот төрағасы мен ұлттық банк басшысын қабылдады. Жақып Асановқа мемлекет басшысы биліктің сот тармағына деген қоғамның сенімін күшейтуді, азаматтардың құқығын қорғау деңгейін көтеруді тапсырды. Ерболат Досаев болса, мемлекет басшысына жылдық инфляция мен ұлттық төлем жүйесінің пилоттық режимі туралы баяндады. Ал кеше Алматыда Қазақстан қаржыгерлерінің конгресі өтті. Бұл отандық қаржы секторындағы өзекті мәселелерді талқылауға арналған алаң. Шараға Қасым Жомарт Тоқаев арнайы бейне құттықтау жолдады. Президенттің пайымынша мемлекет қиын кезеңдерде қаржы секторын үнемі қолдап келді. Енді олар елдің экономикасын жылдам қалпына келтіруге атсалысуға міндетті. В начале прошлого года өткен жылдың басында коронавирус пандемиясы және оның салдары әлем экономикасына орасан зор зиян келтіретін ешкім болжап білмеген еді. Нарықтар соңғы 100 жылда болмаған соққы қалды, құлдырады. Мемлекеттік және халықаралық институттардың қабылдаған теңдессіз шаралары жағдайдың одан әрі шиеленісіп кетуіне жол бермеді. Алайда шикізат, сауда және қаржы салаларындағы ахуал әлі де құбылмалы. Жаһандық сын-қатерлер мен үрдістерді ескере отырып, қаржы саласын одан әрі дамыту мемлекеттің басым бағыттарының бірі. Бұл ретте елдің экономикалық өсімін қолдау оның негізгі міндеті болып қала береді. Біз жеті күнді жалғастырамыз. Бағдарламаның екінші бөлігінде мына тақырыптарды талдаймыз. Ауырып тұрдың, бірақ аунап тұрдың ба? Ковидтен кейінгі өмір. Аты бар, алзаты қандай? Тауар биржаларының пайдасы бар ма? Ресей нөмірін таққан көліктерге мемлекеттен жеңілдік бола ма? Еш жерде тіркеуде жоқ ресейлік нөмірі бар көліктер жаппай айып тұрағына тоғытыла бастағаны туралы бұл аптада көп айтылды. Қазір Қазақстан аумағында ресейлік нөмір таққан 210 мыңға жуық көлік жүр. Соның 80 мыңнан астамы көршілде де, бізде де тіркеуде жоқ. 600 машина қолды болғандардың тізімінде тұр. Тіркеусіз көліктің тәлкегі туралы Сәкен Сейітханұлы айтады. Осы уақытқа дейін көлікке қызыққандар Ресейде машина екесе арзан және ел аумағында жүруге болады деген сөздерді жиі айтатын. Ол рас, бірақ талап ереже бар екенін ескеру қажет еді.
Нақтырақ айтсақ, жылына бір рет бір айға Ресейге барып, салығын төлеп, тіркеуде тұрғанына көз жеткізу керек. Осы тәртіпке бағынғандар бар шығар, алайда Ішкі істер министрлігі 80 мыңнан аса машина екі елде де тіркеусіз дегенді айтты. Осыған қарап, көлік алушылар Ресейге бармаған немесе ол жақтағы көлік иесі машинаны тіркеуден шығарып жіберген. Қазір ол көліктердің иелері, ресейлік азаматтар, ол көліктерді тіркеуден өз мемлекеттерінде шығарып жатыр. Яғни ол көліктер қазір бір ауыз сөзбен айтқанда ауада тұр. Ресейде тіркеуде тұрмаған көлік, бізде де оны тіркеуге қоймаған азаматтар қазір заңсыз біздің жол ережеміздің заңына сай олар көліктерді заңсыз эксплуатация жасап отыр. Міндетті түрде бұл мәселені біз жан-жақты қарауымыз қажет. Бұл бір, ол азаматтар да қандай заң бұзушылыққа, қандай мәселеге барып жатқан өздері білді. Білмегендер де бар. Мәселен, қостанайлық Дәмір Жақанов көрші елде тіркеуде тұрған жеңіл көлікті биыл жыл басында ғана сатып алған. Кешегі күнге дейін ресейлік нөмірмен облыс аумағында емін-еркін жүріпті. Өткен сенбіде полиция тоқтатып, мінгені ұрланған көлік екендігін білгенде төбесіне жай түскендей болған. Приобретал автомобиль. Мен қаңтар айында сатып алған кезде көлік нөмірі, қозғалтқыш нөмірі бойынша бірнеше мәлімет базалар арқылы тексердім. Барлық базада бұл көлікті таза деп көрсетті. Ұрланды деген полицияның есебінде болған жоқ. Сондықтан мен үшін бұл күтпеген жайт. Дәмірдің көлігі расымен ұрланған, немесе сатқан адам кейін ұрланды деп арыз жазып жіберген. Оны енді құзырлы орган өкілдері анықтай жатар. Ресей Федерациясының Ішкі істер министрлігіне арыз жазылады, онлайн түрде бәрімізде қазір бар ғой ондай мүмкіндік. Солай арыз жазып, ары қарай қылмыстық істің мәселесі қалай шешіледі, солай шешім қабылданады. Жүргізушілердің дені менің машинам тіркеуде болған дегенді айтады. Болған шығар, бірақ кейбір көліктің иелері өзге елде жүрген машина үшін жауапты болғысы келе ме? Жоқ. Мәселен, көлігіңізді біреу пайдаланып, салық төлемесе, жол ережесін бұзса, әрине сұраусызден болады. Сол үшін көбі аш құлақтан тыңш құлақты құп көреді. 3 мыңнан астам бізде құқық бұзушылықты анықтайтын тіркеу жүйелері бар ғой, жаңағыдай камералар дейміз ғой. Осы камералармен мысалы үшін жылына шамамен 2,5 миллионға дейін құқық бұзушылықтар анықталады. Осының 20% осы Ресей Федерациясынан келетін автокөліктердің үлесіне келеді. Құзырлы орган өкілдері сақтандыру полисі арқылы жүгенсіз жүргізушілерді жазаға тартқан. Иә, шетелден келген көліктің дені осы сақтандыру полисі арқылы жүр. Ол болмаса, жүрісі тіпті тыйылады. Бұл жерде ең көп пайда тапқан сақтандыру компаниялары. Оларға бәрібір көлікті қай жақтан әкелдің, басы сақтандыру жаса 22 мың теңгеңді бер, WhatsApp-пен номерінің суретін жібер дейді, болды. Ол номерді қолдан жасауға да болады ғой. Енді оны құзырлы мемлекеттік органдар шешу керек. Жаппай бәріне бірдей сақтандыру қағазын беруде дұрыс емес. Оны солды таратқан. Ол көлікті базадан тексеру керек шығарып, бір механизм ойластыру керек та. Машина еш жерде тіркеуде болмаса, оған сақтандыру полисі көмек бола алмайды. Полиция өкілдері әрине тіркеусіз көлікке күмәнмен қарайтыны заңды. Себебі заң бойынша иесіз көліктің жүруіне жол жоқ. Осы сынды мәліметтерді жүргізушілерге жеткізу үшін арнайы колл-центрлер жұмыс істеп тұр. Жіберуге болмайды, сіз тоқтатып. Өйткені сіздің машинаңыз қазір Ресей мемлекетінде де жоқ, Қазақстан мемлекетінде учетінде жоқ. Сау болыңыз. Мәселен, түске дейін дәл осы телефонға Нұр Сұлтан қаласы бойынша 2000-ға жуық жүргізуші хабарласыпты. Қойған сұрағым мынаған саяды. Ресейде де Қазақстанда да тіркеуде жоқ көліктің ел аумағында жүруіне рұқсат па? Әрине, бұған дейін бұл сұраққа жауап берілді. Рұқсат жоқ. Оның сыртында әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 593 бабында мемлекеттік тіркеу нөмір белгілері жоқ көліктердің ел аумағында жүруіне тыйым салынады және оларға 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынып, айып тұрағына қойылуы да мүмкін. Айып тұрағына қойылған көліктердің жайы не болады деген сұрақ туған шығар. Жауаптылар бәрін заң жүзінде реттеуге болады дегенді айтады. Автокөліктің егесі екендігін дәлелдейтін құжаттар алып келіп көрсеткеннен кейін автокөлікті шығаруына мүмкіндігі бар. Енді бұл жерде жалпылама айтатын болсақ, әрбір жүргізуші, саналы жүргізушінің өзінің жауапкершілігі. Егер жаңағыдай екі жағдай ғой, егер де ол автокөлікті өзінің жеке пайдалануына келген болса, онда ол міндетті түрде жол жүрісі туралы заңының 66 бабына сәйкес өзінің атына тіркеуге қою керек. Ал егер де ол халықаралық қозғалыстағы автокөлік болып есептелетін болса, онда жаңағы басқа мемлекетке барып
Заңды түрде тіркеуге қойып, салығын төлеп, сол жерден техникалық байқаудан өтіп, тиісті құжаттарын бәрін түгелдеп алғаннан кейін келіп біздің елімізде еркін қозғалуына болады. Бір жылдың көлемінде. Осы ақпарат ертерек айтылмады дегендер де бар. Олар еркіннен Ресейге барып арзан көлік алып жатқан жоқ. Бірақ билік, мінекей біз 3 ай бұрын ғана ескерту жасадық дейді. Қайдағы 3 ай бұрын машиналар 2,5 жыл бұрын, 2 жыл бұрын кіргізіле бастады. Сол кезде дабыл қағу керек еді. Көліктеріңіз талапқа сай болу керек, Қазақстанда тіркелу керек, немесе Ресейдегі тіркеуден шықпау керек деп. Ақтоты Боранова бұл пікірмен келіспейді. Себебі біз бір емес, бірнеше рет түсіндіру жұмыстарын жүргізгенбіз деген алға тартты. 19-дан бері анық айқын осы шулат тұрып, барлық жерден айтылған мәселе. Оған куә кеше ғана осы 2019-дан бері Армениядан келген, Ресейден келген, Қырғызстаннан келген автокөліктер, осыларға күдікті келісім шарттарға отырмаңыздар. Осы автокөліктерді пайдаланған кезде міндетті түрде Қазақстанның заңнамасына сәйкес тіркеуге қойып барып қолданыңыздар деген сияқты біз өзіміздің тарапымыздан үндеулер айтамыз. Одан бөлек біз күнделікті жолдағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету барысында атқарылатын жұмыстардың барысында да осы жүргізушілерге үнемі айтамыз. Айтылатын тағы бір мәселе. Жоғарыда аға инспектор жол жүрісі заңының 66-шы бабына сәйкес ел азаматы шетел көлігін өз атына тіркеуге қоюына болады дегенді айтты ғой. Осы тұста барлық көлік талапқа сай келмейтінін ескеру қажет. Если автомобили, которые проходят Егер автокөлік елдегі техникалық талаптарға сай болса, яғни Евро 4 стандартына жауап берсе, және ролі сол жағында болса, ондай машиналарды біздің елде тіркеуге қоюға болады. Бірақ көлік қозғалтқышының көлемі және жылына байланысты ақша төлейсің. Әрине, ол аз қаржы болмайды. Ал техникалық талапқа сай келмейтіндердікі, яғни ролі оң жағында орналасқан немесе ескі көліктер оларды тіркеуге қою мүмкін емес. Сондықтан ескірген машина сатып алғандардың жағдайы қиындау дер едім. Олар тек көлікті бөлшектеп сатуына болады. Немесе көлік егесімен байланысқа шығып, автокөлікті заңды түрде тіркеуге қойып, келісім шарт жасап, ел аумағына қайта кіргізуге болады. Тек бір жыл жүріп, қайта сол елге барып, салық төлеп келуіңізге тура келеді. Түптеп келгенде шетелден көлік аларда барлық заңды нормаларды біліп алған дұрыс. Себебі ұқыпты адам ұтылмайды. Сәкен Сейітханұлы, Тайыр Мерекенов, 7 күн. Ревакцинация 22-ші қараша күні басталады. Қазір екпе салатын орындарды дайындау қолға алынды. Көптен күткен Pfizer-дің де алғашқы легі елге жеткізілді. Қазір вакцинаны аймақтар қабылдап алып жатыр. Қазақстандағы ауру көрсеткіштері азайғанымен Еуропаның кейбір елдерінде қоңсылас жатқан мемлекеттерде жағдай ушығып тұр. Сондықтан тәртіпке бағыну керек. Бірақ кейде ауырып тұрса да көшеде еркін жүретіндердің әрекеті қынжылтады. Маусым айынан бері Қазақстан вокзалдарында қызыл мен сары мәртебелері бар 700 адам анықталыпты. Қазір COVID-тен кейінгі синдром деген ұғым бар. Бұл өз алдына бөлек мәселе. Жақында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы COVID-тен кейінгі синдромның анықтамасын жариялады. Коронавируспен ауырып еміздегенше ауырмаудың жолын іздеген жөн. Себебі дерт жұқтырып жазылып шыққандардың 20%-ке жуығын оңалту оңай шаруа емес. Ал ауырмаудың бірден бір жолы вакцина. Ақбөпе Тәңірберген тақырыпты тарқатады. Қазақстанда коронавирустың құтырып тұрғанына 1,5 жыл. 955,366 қазақстандық вирус жұқтырып, оның 12,402-сі қайтыс болды. 912,611 адам вирусты еңсеріп, жазылып шықты. Енді дәрігерлерді COVID-ті еңсеріп шыққандардың денсаулығы алаңдатып отыр. Әлі бір 4-5 жылдай болады. Біздің прогнозымыз сондай. Енді қазір ең қиындығы мына ауырып шыққан адамдардың болашақ денсаулығы қазір нашарлауы мүмкін. Ана вирустың өте несі бар, бір жаман свойствосы. Иммунная система ұстап отырған көп ауруларды қазір шығарады. Сондықтан денсаулық сақтау саласында хроникалық аурулар көбейеді қазір. Мына коронавирустың ауырып шыққаннан кейін, где-то 3-4 айдан кейін сондай осложнениелер басталады адамда. Біз соған дайын болуымыз керекпіз. Дәрігердің бұл пайымымен Нұрсұлтан қаласының тұрғыны Тұрсын Жағыпарова келіседі. Өзінің өкпесі 80, жолдасының өкпесі 75%-ке зақымданған. Арада жарты жыл уақыт өтті. COVID-тің өзінен жазылып шыққанымен салдарынан әлі құтыла алмайды.
осы ковидтен кейін ол жүрек екен. Жүректің тамырлары, неге десеңіз, қатты ауырған науқастар, жалпы ауырған адамдар, олардың анау вирус ішке кіреді ғой, сол кезде ауырған кезде қан қоюланып қалады екен. Қоюланып кәдікпінде. Қоюланған қан тамырларға іріткі болып тұрып қалады екен. Сол тұрып қалған, сол анау үзіліп кетеді, адам қайтып кетуге мүмкін. Жолдасымды кеше ғана біз бәлністен алып шықтық. Өте күрделі операция жасады. Ковидтің әсері сондай зақым келтірді біз өз жанұямызға. Індеттен айығып шыққандардың арасында жүрекке шағым айтып келетіндердің көптігін кардиолог дәрігерлер де растап отыр. Егде жастағылар мен созылмалы ауруы бар жандар вирус жұқтырған болса, оның салдарымен күресу тіпті күрделі көрінеді. Үлкен адамдар созылмалы ауруларға, қаупі өте жоғары ауруларға, болмаса қант диабетімен ауыратын науқастар болса, олар өте жоғары қауіп тобына жатады. Себебі коронавирус алдыңғы жылдан бері дәлелденді қанның реологиялық жүйесіне әсер ететін, яғни қанды қойылатып жібереді. Сондықтан егер сондай патологиялар болатын болса, онда тромбоэмболиялық асқынулар өте жоғары болуы мүмкін. Бұндай науқастарға егер пневмония мен коронавирустық пневмония мен ауырса, яғни қан суытатын дәрілерді дәрігерге жүгіне отырып қабылдаған дұрыс. Ковидтің салдарымен Мәриям Смайылова да күресіп жүр. Бойжеткеннің көңіл күйі құбылмалы. Ал бұл күнделікті жұмыс істеп, адамдармен араласуға өз зардабын тигізеді. Полгода назад я переболела ковид. Мен жарты жыл бұрын ковид жұқтырып ауырып қалдым. Оны өткеру бір бөлек, соңынан оның қалдырып кеткен салдары тіпті әуреге салды. Шашым түсті, ешқандай қиындықтарды өткермесем де, өз-өзімнен көңілім құлазып, бір жыла бір күлемін шаршап қаламын. Дәрігерлер маған бір қатар дәрілер жазып берді. Иіс сезу қабілетім кеш пайда болды. Жөтел ұзақ кетпей жүрді. Әлі де бір қалыпты толық жазылып кете алмай жүрмін. Бұл синдром психологтарға да таныс. Дерттен айыққандар арасында жиі кездеседі. Негізі коронавирус орталық жүйке жүйеге, оның ішіндегі ақуыздарға, оның жұмысына тікелей кері әсерін тигізетін вирус. Сондықтан да адамдардың ойлауы, және де есте сақтау қабілеті, өмірге деген көзқарасы, қабылдауы барлығы бұзылады. Сондықтан да 90%-нан астамы осы постковидный депрессияға ұшырайды. Міндетті түрде серуендеу керек, өйткені физикалық белсенділік адамның сол эмоционалды жағдайын түзетуге көмектеседі. Одан кейін күн тәртібін жаңағы дұрыс тамақтануды қолдану керек. Дәрігерлер бұған дейін коронавируспен күрестің тәсілдерін енгізіп, емдеудің жолын іздесе, ендігі проблема ковидтен кейінгі синдром. Шетелдік медициналық журналдарда бұл синдром сипатталып жазылған, оны тіпті ауру түрлері жіктелген халықаралық классификаторға да енгізген. Қазір қазақстандық дәрігерлерді де алаңдатып отырған осы мәселе. Өзінің аяғымен жүріп, жеңіл түрде өткен коронавирустардың өзінде де постковидный синдром болуы мүмкін. Оны жазылу үшін уақыт керек, және біраз дәрігерлердің көмегі керек. Коронавирустың жаңағы асқынулары, осы аурудан кейін асқынулар, өкпедегі артерияның тромб пайда болуына байланысты, ТЭЛА деген ауру. Бұл тез арада өлімге алып келуі мүмкін. Сонымен бірге инсульттар, инфаркт, осының барлығы коронавирустан кейінгі болатын өте ауыр асқынулар. Ковидтен кейінгі синдромның ортақ бір сипаттамасы жоқ. Әр адам әр түрлі өткеруде. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегінше, коронавирус инфекциясы жұғып ауырған адамдардың шамамен әрбір 10-шысы тіпті аурудан айыққаннан кейін бір жылдан соң да өз бойынан осындай белгілерді байқап жатады. Сол себепті дүниежүзі дәрігерлері оны емдеудің нақты стандарттарын енгізе алмай отыр. Әзірге берер кеңестері біреу: коронавирус жұқтырудан барынша сақтану керек. Ақбөпе Тәңірберген, Айбын Құсанбеков, Жеті Күн. Біз сөз еткелі отырған келесі тақырып ұлттық жобамен байланысты. Кәсіпкерліктің қамын күйттейтін ұлттық жобаның бір тармағы биржаны дамытуды көздейді. Кенже қалған салада қандай келелі іс атқарылады? Нұрболат Жаңаберген әңгімелейді. Бүгінде бағаны нарық билейді, ал сол нарықтың желі қалай соқса, елдегі азық-түліктен бастап мұнай, газ, металл, көмір, астықтың бағасына дейін сол жаққа жантая кетеді деген ұғым бар. Расымен солай. Дегенмен бұл нарық дейтін асауға да тұсау салуға болады. Мемлекет басшысының биржалық сауданы дамытуға қатысты берген тапсырмасы осы үлкен істің басы. Қазіргі уақытта елімізде лицензияланған 19 тауар биржасы бар.
Сауда-саттықтың қалай жүзеге асатынын өз көзімізбен көру үшін Нұрсұлтан қаласындағы тауар биржаларының біріне арнайы бас сұқтық. Бұл биржа парниктік газ квотасын саудалайтын Қазақстандағы жалғыз мекеме. Әрі көмір мен цементті саудаға шығару көлемі бойынша ел аумағында бірінші орын алады. Жылдық сауда-саттық көлемі қазіргі уақытта 300-350 миллиард теңгеге жетіп отыр. Келгесін құр кетпей, жұмыс істеу жүйесімен танысып, сайтты ақтарып, нарықтағы біраз тауардың бағасын да шолып шықтық. Мысалы қараңызшы, бензин АИ-95 Нұрсұлтан қаласында 223,121 теңге дейді. Сатылған, е? Осылай. Осымен бағамен сатылған. Басқа қалаға басқа бағада сатылуы мүмкін бе? Басқа қалаға басқа бағамен сатылуы мүмкін. Себебі? Себебі жаңағы транспортный расход дейміз ғой. Әр облысқа ол әр түрлі болып шығады. Ол бәрі жаңағы бағаның несіне қосылады. Бұл ақпараттар қаншалықты жиі жаңартылады сіздерде? Бұл ақпарат күнделікті жаңартылады. Одан басқа жаңағы келешек саудалар қандай болатынды көрсетіп тұрады мына жерде. Тауар биржасында аукционның екі түрі бар. Біріншісі стандарттық аукцион. Онда сатушылар арасында ең төмен бағаны ұсынған тұлға немесе кәсіпорынның белгілеген бағасы сату мәмілесінің хаттамасына енгізіледі. Екіншісі қосарланған қарсы аукцион. Бұнда биржаға қатысушылар туралы ақпарат құпия. Сұраныс пен ұсыныстың ортақ келісімге келуі арқылы жүзеге асады. Қосарланған қарсы аукцион режимінде міндетті түрде биржалық қамтамасыз болады. Биржалық қамтамасыз дегеніміз жаңағы әр тауар биржасында клиринг орталығы болады. Оған биржа сауданың қатысушылары жаңағы кепілдік ретінде депозит ашады. Тауар биржасында кәсіпорындар сауда-саттыққа қатысу үшін екі түрлі жолмен тіркелуге тиіс. Біріншісі дилер ретінде тіркелсе, екінші жолы ол брокерлер арқылы тіркелуіне болады. Оның өзіндік бір төленетін жарналары бар. Дәл қазір мен Рауан ханымның қасына келіп отырмын. Рауан ханым, тауар биржасында маклер болып қызмет істейсіз. Сіздің жұмысыңыздың ерекшелігі не? Қандай жұмыстар атқарасыз бұл жерде? Маклер дегеніміз жалпы сауда-саттықты бақылайтын, тексеретін және оны растайтын жеке тұлға. Брокерлермен тікелей қатынаста жұмыс жасаймын. Біздерде қазіргі таңда биржада 40 брокер мекемесі тіркелген. Әр айдың басында өткен ай бойынша Қазақстан Республикасының бәсекелестікті дамыту және қорғау агенттігіне және сауда және интеграция министрлігіне жіберіледі. Тауар биржалары ай сайын есеп береді. Алайда бәрінің бірдей жұмысы дәл осындай мінсіз емес. Себебі кейбір биржалардың атқарған ісі әлгі есепті қабылдайтын жауапты органдардың көңілінен шықпай отыр. Өкінішке орай соңғы жылдары биржалық сауда ашық бағамен нақты сауданың болмауымен елдегі тауар биржаларының алуан түрлілігімен сипатталады. 18-ге жуық тауар биржасына қарапайым шолу жасап, олардың жарысы дұрыс жұмыс істемейтінін, телефон нөмірлері жауап бермейтінін, сайттардағы ақпараттар өте сирек жаңартылатынын анықтадық. Биыл мемлекет басшысы тапсырмасымен бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің ахуалдық орталығы жұмыс істей бастады. Орталық биржалық сауда-саттық барысын онлайн режимде қадағалау, биржалық және биржадан тыс баға белгілеріне мониторинг жүргізу және монополияға қарсы талаптарды сақтау жұмыстарын атқарады. Мінекей, мен бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі жанынан құрылған ахуалдық орталыққа келіп тұрмын. Бердібек мырза, жалпы бұл ахуалдық орталықтың жұмысын таныстырып өтсеңіз, не жұмыстар атқарасыздар? Күн сайын біздің қызметкерлер осы ахуалдық орталықта тауар биржаларына мониторинг жүргізіп отырады. Мына экранға сүйенетін болсақ, бұл экранда жаңағы көмір өндіруші көрсетілген. Мысалы, Майкөбен және Богатырь көмір өндірушілері. Мына графикте біз жаңағы 40 айында өткен сауда-саттықты көріп отырмыз. Яғни өткізілген күні және сатылған көмірдің көлемі. Өткізілген сауда-саттық нәтижелері бойынша ешқандай бір кемшіліктер анықталған жоқ. Ал биржалық саудадағы екі жақты қатынастарды реттеу мақсатында сауда және интеграция министрлігі де қосымша шараларды қолға алды. Осы тауар биржаларын дамыту жөнінде заң жобасы дайындалған. Атап өтетін болсақ, бұл жобада үлгілік қағидалар емес, жалпы бір қағида болады.
Министрлік әзірлеген бұл заң жобасы қазір мәжілістің қарауында жатыр. Заң жобасына сәйкес тауар биржасы үш бағытта дамиды. Біріншісі тауар биржаларының ашықтығын арттыру болса, екіншісі бұл сауда әдісін дамыту үшін бәсекелестік жағдай жасау. Соңғысы биржалық сауда көлемін ұлғайту. Әзірленген заң жобасы 2025 жылға қарай сауда көлемін 5,6 триллион теңгеге дейін өсіреді деп болжанып отыр. Тауар биржасын бізге дамыту үшін әзірге көптеген тауар өндірушілер, кәсіпкерлер көбісіне биржа мәселесін кіріп, оңай кіріп, арғы өзінің тауарын жетілдіріп кете беру үшін жұмыс істелінетін заң жоба енді. Нарықта бағаны бір қалыпты ұстап тұра алмай отырғанымыздың бір себебі елімізде өндірілетін өнімдердің көбі делдал арқылы саудаға шығады. Сондықтан тауардың бағасы кәсіпкер мен тұтынушыға жеткенше автоматты түрде шарықтап кетеді. Кеше 6 айдың ішінде статистиканың көрсеткіші бойынша 21-ші жылы сөзде жазып қойды, бізде егер де 500 кәсіпорын бар болса, соның 50-і ғана салық төлеген деп жазды. Салық төлейтін кәсіпорындар бірен саран ғана да, қалғаны мына шикізат бағытындағы жұмыс жасайтын жаңандегі мұнай, газ, металл, бидай өндіретін кәсіпорындар ғана салық төлейді деген сөз. Яғни елімізде өндірілетін тауарлардың нарықта 10-нан 1-нің ғана бағасы биржада анықталады. Президент сауда-саттық қатынастарында шиеленісіп кеткен проблемаларды дер кезінде дөп басып айтып, шешу жолын көрсетіп берді. Тауар биржасының ауқымын кеңейту арқылы тұтынушыларға қажетті ресурстардың шектеулілігінен арыламыз, өнімсіз делдалдарды азайтып, бағаның ашық болуын қамтамасыз ете аламыз. Нұрболат Жаңаберген, Асхат Қарағойшиев, Серік Қоңырбаев, Жеті күн. Ендігі аптада болатын елеулі оқиғаның бірі Астана клубының кезекті отырысы. Бұл жиынның маңызы жылдан жылға артық біледі. Қазақтың кіндік қаласында ұйымдастырылатын ақылдасу алаңы, маңдайалды сарапшылар бас қосатын, өзара кеңесіп өзекті ұсыныстарын айтатын бірегей ортаға айналды. Алтыншы рет болғалы тұрған бас қосудың айтары қандай болмақ? Әріптесім Мақпал Мадиярова Нұрсұлтан Назарбаев қорының жанындағы әлемдік экономика және саясат институтының сарапшысы Жұмабек Сарабекті әңгімеге тартты. Құрметті Жұмабек Әділбекұлы, біздің хабар арнасындағы басты бағдарлама жеті күнге сұхбат беруге келіскеніңізге уақыт тапқаныңызға рахмет. Енді сұраққа өтетін болсақ, мынау алда болатын Астана клубтың алтыншы отырысы. Алдыңғы өткен бес отырыстан несімен ерекшеленеді? Сұхбатқа шақырғаныңызға сіздерге рахмет. Биыл қатысушылардың басым бөлігі онлайн форматта қатысады. Басты айырмашылық осы клубтың жұмысының форматының өзгеруі. Формат мысалы әсер етеді ма? Жалпы бұл отырыстың характеріне әсер болады? Әрине, көзбе-көз кездесу әрқашында құнды және онлайн формат ол мәжбүрміз. Бірақ ең маңызды, ең білікті сарапшылар біз оларды осы Қазақстанның астанасына келуге сендірдік деп айтсақ болады. Сондықтан 20-дан астам біздің спикерлеріміз осы офлайн форматта осы Астанада, Нұрсұлтан қаласына келіп клубтың жұмысына қатысады. Ал енді осы биылғы Астана клубтың отырысында қандай тақырыпта талқыланады және спикерлер кім? Арасында қандай мықты-мықты жаңағы мүйізі қарағайдай спикерлеріміз көре аламыз? Әрине, осы соңғы 2 жылдың ішінде әлемдегі бірінші орында тұрған тақырып бұл пандемия. Бізде осы пандемияны жалпы осы клубтың алтыншы отырысының негізгі тақырыбы ретінде алдық. Және біздің спикерлердің алдында қойып отырған сұрағымыз, осы пандемиядан кейін әлем қалай өзгереді? Себебі біз байқап отырмыз, қазірдің өзінде пандемияның кесірінен әлемдегі өзгерістер үдеп бара жатыр. Саяси өзгерістер болсын, геосаясат болсын, әлемдік экономика болсын, осы халықаралық қатынастардың ішіндегі барлық салалар бойынша біз бүгінде бір жаңа әлемге аяқ басқалы отырмыз. Және пандемия әлемді өзгертіп қана қойған жоқ, сонымен бірге осы мемлекеттер арасындағы қарама-қайшылықтарды күшейтіп жіберді. Клубтың отырысы 15-17 қараша аралығында өтеді, яғни осы 3 күннің ішінде 14-ке жуық сессия ұйымдастырамыз. Және осы сессиялардың барысында көптеген тақырыптар, әрине пандемиядан бөлек экономикалық дағдарыс, одан бөлек осы геосаяси күрес ақш ресей қытай арасындағы, одан бөлек бізді өте қатты алаңдатып отырған ол Ауғанстан, одан бөлек ядролық қауіпсіздік және ерекше айтатын нәрсе ол Қазақстанның тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған
арнайы сессия жоспарлап отырмыз. Сарапшыларды айтсақ, сарапшылардың құрамына келсек, оның ішінде экс-президенттер, үкімет басшылары бар. Хамид Карзайды айтсақ болады, одан бөлек ең ірі ғалымдарды біз шақырып отырмыз. Оның ішінде Майкл Пилсбери деген ақыштың зерттеушісі бар, кезінде Трамптың кеңесшісі болған. Мұхаммед мырза, тағы бір мәселе, мысалы, ядролық қауіпсіздік мәселесі. Пандемия жағдайында бәрімізге белгілі екінші планға түсіп қалды да. Қазір осы салада, ядролық қауіпсіздік саласында ахуал қандай? 5-ші Астана клубтың отырысында жаһандық көшбасшылар альянсы құрылысын оған болатын. Бұл осы альянстың сол ядролық қауіпсіздікке бір қандайда ықпалы әсері және қазіргі бір әлемдегі бүкіл дағдарыстағы ахуалды реттеуге ықпалы бар ма? Қазіргі таңда әлемдегі ядролық қауіпсіздік саласындағы біз бір дағдарысты байқап отырмыз. 2026 жылы мысалға ядролық қаруды шектеу бойынша ақш пен ресей арасында келісім өзінің бір мәресіне жетеді және оны әрі қарай ол келісімнің өмірі әрі қарай жалғаса ма, жалғаспай ма, ол үлкен мәселе. Одан бөлек, біз жалпы әлемде Қытай, Америка құрама штаттары, Ресей сияқты ірі ойыншылар өзінің ядролық арсеналын, яғни ядролық қаруын жаңартып, осы ядролық қаруды басқару жүйесіне жасанды интеллекттің элементтерін қосып отыр. Яғни алдағы уақытта ядролық қақтығыстың қаупі күрт өсіп кетуі мүмкін. Одан бөлек, мысалға, таяу шығыста басқа да аймақтарда ядролық қаруды иемденуге тырысып отырған жаңа мемлекеттер пайда болды. Мысалға, Иранның ядролық бағдарламасы бойынша да келіссөздер қазір бір тығырыққа тіреліп, әрі қарай не болатынын ешкім білмейді. Әрине, қарапайым адамдарға бұл мәселе бір абстрактлы болып естілуі мүмкін, бірақ шын мәнінде ол әрбір мемлекеттің қауіпсіздігіне әсер ететін үлкен трендтер. Әлемдік көшбасшылар альянсы бұл жаңадан құрылған платформа, сондықтан осы платформаның негізінде бір ортақ келісімге келу керек деген бір жоспарлар бар. Бірақ біз әрине түсінеміз, жылдар бойы қордаланып келген мәселелерді бір Астана клубтың негізінде бір үш күннің ішінде шеше салу ол да мүмкін емес. Сондықтан бұл жердегі басты мақсат осы ірі ойыншылардың арасындағы бір ойлары түйісетін бір ортақ нүктені табу және осы бағытта альянс өзінің жұмысын жалғастыра бермек. Сосын мынау пандемия бізге көзімізді жеткізді. Әлемнің бір түкпіріндегі мәселе бүкіл әлемге қатысы бар екен, бүкіл әлемнің тағдырын өзгертіп жібереді. Осыған қатысты қазір мысалы ақш пен Қытай арасындағы, батыс еуропа мен ресей арасындағы текетіресті мынау болмаса мынау кешегі ауғанстандағы ахуал Қазақстанға қалай әсері болады, сарапшы ретінде пікіріңізді білсек? Қазақстанға тікелей әсер етеді. Егер біз ақш пен ресей арасындағы санкциялық соғысты айтсақ, ақш пен еуропа арасындағы санкциялық текетірес ол мысалға Еуразиялық экономикалық одақтың жұмысына үлкен кедергі жасап отыр. Одан бөлек мысалға ақш пен Қытайды алсақ болады. Біз ақш пен де Қытаймен де стратегиялық әріптестікті дамытуға тырысып отырған мемлекетпіз және егер екі ойыншы әрі қарай осы күресті жалғастыра беретін болса, онда Қазақстан мына көпвекторлық саясатын жүргізуге жағдай қиындайды. Ауғанстандағы жағдай ол Орталық Азияның қауіпсіздік жүйесіне, оның ішінде Қазақстанға тікелей әсер етеді. Атап айтқанда, Біріккен Ұлттар Ұйымының сарапшыларының айтуынша, Ауғанстан жақын арада үлкен гуманитарлық дағдарысқа ұшырауы мүмкін. Мысалы, елде аштық орын алуы әбден ықтимал. Және егер мұндай сценарий жүзеге асатын болса, онда Ауғанстан территориясынан босқындардың легі тарауы мүмкін. Ауғанстан бойынша да біз сараптаманы күшейтуіміз керек және бұл ретте Астана клубының өз бір оң үлесі тиеді деп ойлаймын. Ал биылғы отырыстан сіз сарапшы ретінде не күтесіз? Қазір әлемдік экономикада декарбонизация, яғни жасыл энергетика деген ұғым бар. Осы жасыл энергетикаға көшу туралы үлкен бір процесс басталып жатыр. Біз мұнай өндіруші мемлекет ретінде біз бұны қадағалауымыз керек, себебі алдағы уақытта Қазақстанның мұнайына немесе металл өнімдеріне сұраныс күрт азайып кетуі мүмкін. Сондықтан біз осы клубтың жұмысы негізінде бізді алаңдататын сұрақтарға жауап алсақ, тұшымды жауаптар алсақ, онда тапсырма орындалды деп айтсақ болады.
Рахмет, сұхбатыңызға, жауаптарыңызға рахмет. Және алдағы форумды отырысты жақсылап өткізулеріңізге тілектеспіз. Рахмет. Аймақтарда, одан қала берді, алыс жақын шет мемлекеттерде Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойына орайластырылып, іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр. Әріптесім Азамат Әбілғайыр солардың негізгілеріне тоқталады. Қазақ тәуелсіздігінің торқалы тойын түбі бір түрік елі атап өтуді бастап кетті. Апта ортасында Анадолуда Қазақстан жолы, түркі бірлігі көрмесі ашылды. Түркі әлемі тарих, қазіргі заман, болашақ халықаралық конференциясы өтті. Шараның мақсаты бір – тамыры терең түркі тілдес қос халықтың бірлігін нығайту, ынтымағын арттыру. Конференцияда түркі интеграциясының басты халықаралық ұйымдары ортақ тарихи сананы қалыптастыру жөнінде идеяларын ортаға салды. Қос шараның Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойы қарсаңында Түркияда өтуі кездейсоқ емес. Себебі Түркия егемендігімізді бірінші болып мойындаған, бізді әрдайым қолдап келе жатқан бауырлас халық. Айтпақшы көрмеде тұңғыш президенттің 400-ден астам заты қойылған. Ел тарихтан сыр шертетін жәдігерлер де осында. Конференция соңында елбасы кітапханасы мен Түркия президент әкімшілігі жанындағы ұлттық кітапхана арасында меморандумдарға қол қойылды. Түркия топырағындағы тәуелсіздік тойы Сеулде де жалғасты. Мерекелік шараның атауы «Ядросыз әлем». Бұл атаудың таңдалуы бекер емес. Себебі 30 жыл бұрын егемендігін алған жас мемлекеттің алдында таңдау тұрды. Қаһарлы қаруды сақтап қалу не бас тарту. Қазақстанның таңдауы бейбітшілік болды. Мен Семейде ядролық полигонда болып, ядролық қару бар мемлекеттер ядролық қарусыз әлем құруға күш сала алатынын айттым. Қазақстан президентінің бұл мұрасы мәңгі сақталады. Осыны мойындай отырып, 2009 жылғы желтоқсанда Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясы 29 тамызды халықаралық ядролық сынақтарға қарсы күрес күні деп белгіледі. Азат күнге қол жеткен соң ядродан бас тартқаннан бөлек ел жүрегіне жол тапқан игі бастамалар бірінен соң бірі қабылданды. Соның бірі ауыл ел бесігі бағдарламасы. Осының негізінде Балықшы ауылдық округіне қарасты Орбұлақ елді мекенінде жол жөнделді. Әлгінде айтқан бағдарламаның шарапатын көрген тұрғындар дән риза. Қазір өзім ел Түркияға келгенде мына бір жұмарт аспат салып тұрған көріп тұрмын жігіттер. Бұрын бізде бұл грунтовка жол еді. Тас төсейтіміз, жауын шашында лай болатын жер болатын, сондайлар өзіміз жамайтынбыз. Мына аудан әкімі былтырғы 20-шы жылы уәде берген, 21-шы жылы асфальтын салды. Сапасын өзіміз көшірді жігіттер бөліп қойған, солай бақылап қарап жүрміз. Бәрі ойдағыдай, керемет. Ауылдағы ағайынның бөркін аспан қатып, осылай арқа-жарқа болуының жөні бар. Себебі жол сапасын жақсарту мұнымен тоқтамайды. Мәселен, қазір Майлыкент ауылдық округінің өзінде ұзындығы 18 шақырым болатын 25 көшеге асфальт төселіп жатыр. Елді мекен ішкі жолдары қазіргі таңда 85.5% құрап отыр. Қанағатты жолдың жаңағы мөлшері. Келесі жылы ауыл ел бесігі бағдарламасында Майтөбе ауылдық округі және Машат ауылдық округі жоспарлануда. Сол жоспарды жұмыла жүзеге асыру көпке ортақ іс. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілік аясында салынған нысандар ел егемендігінің нышаны болып қала бермек. Соның бірі Жамбыл облысы Қаратау қаласында пайдалануға берілген жаңа саябақ. Демалыс орны тәуелсіздік мерекесі қарсаңында шаһар тұрғындарына тамаша тарту болды. Ағаштар өсіп кеткен, батпақ болып кеткен, аяқ алып жүре алмайтынбыз. Қазіргі жағдай өте керемет. Балалардың ойнауына да, бізге де өте жақсы. Балаларымыз да қуанып жатыр, жақсы көңіл күйдеміз, үлкен рахметімізді айтамыз. Саябаққа Қазақстан тәуелсіздігіне 30 жыл деген атау берілді. Мұнда футбол, баскетбол, стрит воркаут секілді спорттық ойын алаңдары бар. Айтпақшы осы күні көршілес түркістандықтар да мәресере болып жатты. Себебі спорт кешені мен қонақ үй ел игілігіне берілді. Мұнда баскетбол, волейбол алаңдары мен бассейн бар. Тіпті медициналық орталық пен қонақ үй де қарастырылған. Жуырда осында Бекзат Саттархановты еске алуға арналған турнир өтті. Тағы бір ерекшелігі орталық ішінде бір мезетте 82 адамды қабылдай алатын қонақ үй орналасқан. Түркістан тәуелсіздік күткен тарихы терең өңір. Бүтін бір ұлттың рухани құбыласы. Осы ретте Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің жанынан Қалеует жерасты мешітінің құрылысы басталды. Бұл да тәуекелімен тәубесі көп тәуелсіздіктің тартуы. Азамат Әбілқайыр, жеті күн. Біз осы жерден тізгін тарттық. Өтіп бара жатқан аптаның негізгі оқиғаларын жеті күн ұжымы осылай талдап қорытындылады. Төрт көзіміз түгел, төрт құбыламыз тең болсын. Сау болыңыздар.